Армысыздар, біздің тыңдармандарымыз! Кейбір тыңдармандарымызға Абай Құнанбаевтың, Мұқағали Мақатаевтың, Өтебай Тұрманжановтың, Ыбырай Алтынсариннің, Жұмекен Мәжбиденовтің, Фариза Оңғарсынованың, басқа тыңдармандарымызға Қадыр Мырзалиевтің, Тұманбай Молдағалиевтің өлең жырлары теңдессіз сезім сыйлауы ғажап емес. Сондай ғажайыпты біз сіздерге мына кіршіксіз таза жүрегімізбен сыйлаймыз. Адамзаттың рухани тірлігінің асқары да, құдіретті келісі де осы поэзия. Комментарийге ой пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Өз жүрегіңізге, өз бойыңызға қазақ поэзиясынан рухани азық, адами құндылықты сіңіргіңіз келсе, жан жүрегіңізді шабытқа бөлеп, қалықтаңыз келсе, біздің мәнілі де нақышты өлеңдерімізді тыңдаңыздар, рухани бай болыңыздар. Қолдау үшін арнамызға тіркеліп кетіңіздер.